Бабалар ізімен экспедициясы Дағыстандағы ноғайлар ең көп шоғырланған аудан Терекли мектепке келді. Шоқан Уәлихановтың жазуынша 16 ғасырдың соңына дейін қазақ, қарақалпақ, ноғай бір шаңырақ астында күн кешкен. Бүгінде Терекли мектепте 20 мыңнан астам ноғай түтінін түзу түтетіп отыр. Салтты сақтап, дәстүрлерін дәріптеуді жолға қойған. Ұлттық киімдеріндегі оюдан, би қимылдарынан қазаққа ұқсастықты аңғару қиын емес. Домбыра ноғайлар үшінде ұлттық аспап. Отандасымыз Ахметбек Санияздың Терекли мектепке келгеніне жылға жуықтаған. Ауылда аспап жасайтын адам болмағандықтан бауырлас халық қолқа салып арнайы шақыртқан. Олар жаңағы Астраханда бір мастер бар, содан барып алады екен, содан кейін Қазақстаннан алады. Біздің өзі Қазақстандағы баға келіспейді, олар өте қымбат көрінеді. Содан өте қиналып жүр екен. Мұнда келіп үйреттік. Үйренді. Қазақтың ауыз әдебиетіндегі Қобыланды, Едіге, Қозы көрпеш, Баян сұлу секілді кейіпкерлер ноғайлардың да ұлттық жыр дастанына кірген. Мәдениет пен әдебиеттің ортақ болуы екі ұлттың бір атыдан тарайтынына тағы бір айғақ. Экспедицияны Ноғай ауданының әкімі Казмагомед Янболатов арнайы қабылдады. Тарихты жаңғыртып, мәдениетті дамыту бағытындағы елбасының рухани жаңғыру бастамасы барлық ұлтқа қажет деген ойымен бөлісті. Көбі бірдің түбі бір деп айтады. Bizim түбіміз бір. Біз бір жаттан шыққан халық. Қыпшақ, біз бәріміз де қыпшақ. Бабалар ізімен экспедициясы жергілікті халықтан генетикалық сынама алды. Зерттеу нәтижесі ноғайлардың қазаққа қаншалықты жақын екенін енді ғылыми түрде дәлелдеуге мүмкіндік береді.